Сәлем баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Эфирде кеш бастап жатырмын, қалдарыңыз қалай? Негізі инстаграмның несі камерасы или менің телефонымның камерасы ма? Мен кәдімгі передний камерамен түсірсем, жазған жазулар наоборот көрсетеді екен да. Сондықтан да мен қазір телефонды керісінше ұстап тұрмын. Передний камераның артында тұрмын. Қазір мен сіздерге сабақ өтемін, бірақ сабақ барысында мен түрім көріне ма, көрінбей ма, мен ол жағын білмеймін. Себебі менің телефоным, мен алдыңғы жағынан қарай алмаймын. Мен телефоным керісінше арт жағында тұрғандықтан. Сондықтан да түсіністік білдірулеріңізді сұраймын сіздерден. Кішкене адамдар кірсін, одан кейін сабақты бастайтын боламыз. Сәлеметсіздер, қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Сабақты кеш бастағаным үшін ренжімеңіздер. Қазір мен сіздерге айта кетейін, тағы бір менің телефонның камерасы, яғни алдыңғы камерасы. Қазір мен арт жақтан түсірдім да, мынаны ше артқы жақтан түсіріп тұрмын. Если алдыңғы жақтан түсіретін болса, жазған кәрісше жазулар барлық жағы керісінше түсіріледі. Сондықтан да мен телефонды қазір керісінше түсіремін. Яғни наоборот тұрды телефоным. Сондықтан да қазір мен сабақ өткізген барысында мен түрім көрінуі де мүмкін, көрінбеуі де мүмкін. Сондықтан да мен жартылай жаңағы сабақты өтіп отырып, жартылай сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысатын боламын. Дауысым естіліп тұр ма? Дауыс естіліп тұрған болса, плюс жіберіңіздер. Сосын анық көрініп тұр ма? Оның барлығына нетіңіздер. Плюс жіберіңіздер. Если дауысым дұрыс естілмесе, онда тағы да айтыңыздар. Негізі мен оны білген жоқпын. Камераның наоборот болып кететін, түзу жазған жазу керісінше болып кететін білген жоқпын. Сондықтан да барынша сабақты өтуге тырысамын. Келесі сабақта қатты сөйлесеңіз дейді. Барынша камераны, барынша дыбысты көбейтсеңіздер екен деймін. Мен барынша қатты сөйлеуге тырысамын. Если сабақты бастай берейік дейтін болсаңыздар, онда бастай берейік деп айтыңыздар. Қатып жатқан болса, менде свет нормально ұстап тұр негізі. Тікелей эфирдің осындай ғой, бір әйтеуір түрі қатып жатыр, естілмейді, естіледі деген сияқты. Бүгін әрине ең басты бірінші сабақ ол хангыльден басталады. Қазір сабақты бастамаймыз. Жақсы, бастай берейік. Мен қазір көрініп тұрмын ба, көрінбей тұрмын ба? Сіздерге білмеймін, барынша көрінуге тырысамын, барынша шетте тұруға да тырысамын. Жалпы сабағымызды бастайық. Кәршіден бастайын, әрине кәрші. 스마트 코리안입니다. 한국어 선생님이 악바라고 합니다. 학생들 오늘 우리 한 번째 수업이 시작할게요. 학생들 잘 지냈어요? 요즘 어떻게 지냈습니까? 진짜 오랜만이에요. 오늘 수업이 한글입니다. 아니 무슨 브런치 사방은 수업 한글.
Жалпы көпшілігіңіз білесіздер, хангыль деген ол кәріс тілінің алфавитін біз хангыль деп атаймыз. Сіздерге түсінікті болу үшін. Хангыль, жалпы хангыльді Седжон патша ойлап тапқан. Оны білетіндеріңіз де бар, білмейтіндеріңіз де бар. Жалпы хангыльде 21 дауысты 19 дауыссыз әріп бар. 19 дауыссыз әріп бар. Яғни қазір осылардың барлығын мен сіздерге жіктеп көрсетемін, талдап көрсетемін, әрқайсысын бөліп көрсететін боламын. Комментарийді оқиын, артқа тұрып. Эфирді сақтап аламын, ойымдамаңыздар. Кейіннен жаңағыдай жазып алсаңыздар болады. Эфир сақталады. Енді біз бірінші осы сабақты біз екіге бөліп өтеміз. Бүгінгі сабақты бірінші дауыссыздарды өтеміз, одан кейін дауысты әріптерді өтеміз. Тікелей эфирді екіге бөліп өтеміз. Осы дауыссыз әріптерді аяқтағаннан кейін тікелей эфирді өшіріп, одан кейін дауысты әріптерді жалғастыратын боламыз. Ең бірінші біз дауыссыз әріптерді бастаймыз. Жалпы дауыссыз әріптерді бастайық. Ең бірінші дауыссыз әріптерді корей тілінде жалпы time деп атайды. Time. Енді дауыссыз әріптерді мен сіздерге талдап көрсетейін. Так. Шөп тастайын. Time деп аталады. Жалпы біз қазір дауыссыз әріптерді мен сіздерге жіктеп көрсетемін. Яғни біз үш түрге жіктейміз. Қарапайым дауыссыз дыбыстар және жоғары екпінмен айтылатын дауыссыз дыбыстар, одан кейін жаңағыдай деммен айтылатын дыбыстар, дауыссыз дыбыстар деп үшке бөлетін боламыз. Сабақ 3 күн болады. Сабақ мен кейбір сұрақтарға жауап бермеймін, кейбір сұрақтарға жауап беріп кетемін. Кейінірек. Так. Енді сабағымызды жалғастырайық. Бірінші қарапайым әріптер 9. Осы дауыссыздардың ішінен 9 әріп қарапайым деп біз бөлеміз. Яғни қарапайым әріптер. Одан кейін 5-еуі деммен айтылатындар. Деммен айтылатындар, одан кейін тағы да 5-еуі жоғары интонациямен. Қазір осыларды сіздерге жіктеп көрсетемін. Жоғары интонациямен айтылатындар. Ең бірінші біз қарапайым әріптерден бастайық. Ең бірінші біздегі дауыссыз әріп ол К әрпі. Яғни кәріс тіліндегі жаңағыдай әріптерді жазған кезде ең бірінші былай жазамыз. Әрқашан естеріңізде болсын, солдан оңға қарай, жоғарыдан төмен қарай. Осы рет бойынша жазсыздар. Яғни К әрпі бізде мынандай. Солдан оңға қарай, жоғарыдан төмен қарай. Бұл К және Г әрпі. К және Г әрпі. Екінші әріп бізде жоғарыдан төмен қарай, солдан оңға қарай. Жоғарыдан төмен қарай, солдан оңға қарай. Жоғарыдан төмен қарай, солдан оңға қарай. Бұл Н әрпі. Жаңадан қосылып жатқан адамдарға қош келдіңіздер деймін. Одан кейін сіздерге айта кетейін, одан кейін сабақтың барлық файлдарын жаңағыдай сіздерге Telegram группаға жіберетін боламын. Түсінбеген жандар сол файлды ашып, толығынан қарап көрулеріңізге болады. Бос уақыттарыңызда көрулеріңізге болады. Тікелей эфир сақталады. Тікелей эфирде де қалаған кездеріңізде көре аласыздар. Одан кейінгі бізде үшінші әріп жоғарыдан төмен қарай, одан кейін солдан оңға қарай. Тоже нажала сондай.
бұл Т және Д әрпі. Қай кезде К, қай кезде Г, қай кезде Т, қай кезде Г екенін мен сіздерге алдағы келесі сабақтарда түсіндіретін боламын. Толығымен түсініп шығатын боласыздар. Мына әріптердің бәрін өздеріңіз оқитын дәрежеге жететін боласыздар. Одан кейін төртінші әріп бізде мынандай. Бұл Л және Р әрпі. Л және Р әрпі. Бесіншісі М. Жай ғана төрт бұрышты М әрпі. М. Сұрақтар бар кейін, естілік сұрақтар болса. Сіздерге дауысым естіліп жатыр ма, одан кейін анық көрініп жатыр ма? Если анық көрініп жатқан болса, нетіңіздер? Плюс жіберіңіздер. Немесе бір санын жіберіңіздер. Алтыншысы міне мындай. Бұлай. Бұл П және Б әрпі. П және Б әрпі. П және Б әрпі. Одан кейінгі жетіншісі біздің қазақ тіліндегі Л әрпіне ұқсас болады өзі. Л. С және Ш. С және Ш. Бұл әріптер негізі сөздің басында К аяғында Г деген сияқты, немесе ортасында К деген сияқты тапсырма бересіз бе? Иә, беремін. Осылайша сіздерге келесі сабақтар толығымен түсіндіремін. Яғни қай кезде қандай болатынын толығымен түсінетін боласыздар. Одан кейінгі ең соңғы қарапайым әріп бізде өте оңай, жай ғана дөңгелек. Бұл бізде ң әрпі. Енді осы әріпке байланысты ереже бар. Бұл әріп, ң әрпі дауысты әріптің алдында келгенде оқылмайды. Мысалға, любой мысалы. Ең оңай. Мысалы, мен Айгүл деген есімді жаздым. Енді бізде А әрпі және И әрпі дауысты болғандықтан бізде мына ң әрпі оқылмай қалады. Яғни бұны Айгүл деп оқуға болмайды. Яғни бұл мына әріп осы дауысты әріптердің алдында келгенде оқылмайды. Яғни қараңыз, мына әріп дауысты, оның алдында ң әрпі тұр. Бұл И әрпі дауысты, бұның алдында ң әрпі тұр. Яғни ол кезде оқылмайды. Енді сөздің соңында келген кезде бұл оқылады. Мысалға, паң деген бөлме. Яғни бұл ең соңында келіп тұрғанда оқылып тұр. Бірақ та дауысты әріптердің алдында келгенде оқылмайды. Сол ережені сіздер естеріңізде сақтап алыңыздар. Бұл өте маңызды ереженің бірі. Бастапқы жаңағыдай сөйлем құрауды қашан үйретесіз? Сөйлем құрау 3-ші сабақтарда болады, тапсырма беріледі. Одан кейін тағы да бір мысал. Саатаң деген бізде конфет, яғни бұл соңғы жағында міне дыбыс шығарылып оқылып тұр. Яғни сөздің соңына келгенде осылай ң дыбысы дыбыстайды. Тек қана дауысты әріптердің алдында ғана оқылмайды. Біз қарапайым дауыссыз әріптерді сіздерге көрсеттім. Қазір сіздер осыны скринға түсіріп алсаңыздар болады, не болмаса кейініректе жазып алсаңыздар болады. Енді мен сіздерге деммен айтылатын дауыссыз дыбыстарды көрсететін боламын. Скринға түсіріп алыңыздар, 10 секундтан кейін мен өшіремін, ал егер дауысым естіліп жатқан болса, естіліп жатыр, бәрі дұрыс болса, бәрі дұрыс деп жазыңыздар. Бәрі дұрыс, естіп тұр, аха.
9 деп едім, бірақ та біраз отырып қалдым. Себебі айттым ғой, мен камера дұрыс істемей қалды. Мен передний камерамен түсіретін болсам, онда мына жазулардың бәрі наоборот түседі да. Сондықтан да мен телефонды керісінше ұстап тұрмын. Қазір мен теріс бетінде отырмын. Ойбай, 9-шысын жазып отырмын ғой мен. 4, 5, 6, 8. Осыны жазып алыңыздар. Так, ағай тапсырма бересіз бе? Я тапсырма беремін. Мен мына жерде 9-шысын ұмытып кетіппін. 9-шысы жай ғана Ц әрпі. Міне. Кейде былай да беріледі. Көп кейде осылай да жазылады, бірақ та жазбаша түрде мындай міне. Осылайша. Бұл Ц әрпі. Ц әрпі. Яғни енді қайталап өтейік біз. К, Н, Т, Д, немесе Л, немесе М, Б, П, одан кейін С, Ш, Ң, одан кейін ең соңғысы Ч. Мен қобалжып жатқандықтан мән бермей беріңіздер, өтініп сұраймын. Енді деммен айтылатын дауыссыз дыбыстарға өтетін боламыз. Қазір мен өшірейін. Жалпы деммен айтылатындарды біз 5-е өтедік, иә? Деммен айтылатындар. Біріншісі деммен айтылатын ол тура жаңағыдай К әрпінің ортасынан мындай сызық түседі. Ол К әрпінің ортасынан сызық түседі. Бұл К. К. Яғни К 아니라고 K입니다. яғни жаңағы мына К әрпі бар емес па? Соның ортасынан сызық сызасыздар. К екеуінің айырмашылығы бар. Бұл мынау жай ғана К, ал К. К. Яғни Х әрпі деммен айтылу керек. Оны сыртқа шығарып айтпайсыздар. Көп бағдар түрде жіберетін боламын сіздерге. Одан кейін екіншісі жаңағы Д немесе Т әрпінің тура осының мынандай түрі. Ортасынан сызық ұстап. Бұл Т. Х, яғни Т. Осы Х әрпін айтқан кезде ауыздан жаңағыдай не шықпау, жел шықпау керек. Т. Мынандай ғана Т, ал Т. Үшіншісі бұл П. Төртіншісі яғни тура жаңағыдай мынандай так. Тура осы жаңа Ц әрпі бар емес па? Осының үстіне жай ғана сызықша қойылған. Бұл жай ғана қарапайым. Ц болса мынау Ц.
Ц. Бесіншісі. Так. Бұл яғына Х әрпі. Х әрпі. Енді сіздерге мысал ретінде көрсетейін, я. Так, біріншісіне. мына жерде мысалы ако, яғни мына жердегі Х әрпі, К әрпі келсе, Х дыбысын дыбыстауы қажет. Мысалға, так. Чингу деген қарапайым сөзді алатын болса, мысалы көп жерлерде, көптеген словарларда бұны былай жазып қояды, я? Осылай жазып қояды, я? Көп жаңадан үйреніп жатқан адамдар бұны Х әрпімен қосып оқып қояды. Яғни чингу деп оқып қояды, бірақ бұл өте үлкен қателік. Яғни оны Х әрпін оқымау керек. Сондықтан да оны чингу деп оқисыз, жай ғана чингу. Енді одан кейін сіздерге тағы да бір айта кететін жайт. Х әрпі сөздің басында нақты Х дыбысын шығарып айтады, бірақ та сөздің ортасында ол Х әрпі оқылмай қалады. Яғни ханкук дегенде, мысалы, хангыл дегенде осы Х әрпі сөздің басында тұрғандықтан ол барынша дауысты шығарып айтасыздар. Если мына Тәйханмингук деп жазғанмен оны мына жердегі Х әрпін сіздер оқымай кетулеріңізге болады. Яғни Тәйханмингук. Кәрісте дәл осылай айтады. Грамматикалар болады, грамматикаларды үйретемін. Енді сіздер нетіңіздер, скринға түсіріп алыңыздар. Мен өшіремін, өшіргеннен кейін жоғары интонациямен айтылатын сөздерді сіздерге түсіндіретін боламын. Оны сіздерге қалай айтылатынын көрсететін боламын. Скринға түсіріп алыңыздар. Одан кейін бастаймыз. Ағай өшірмей тұра тұрыңызшы дейді. Тікелей эфир сақталады. Ойындамаңыздар. Енді мен өшірейін. Одан кейін жоғары екпінді интонацияны көрсетемін. Жоғары интонациямен айтатын әріптер. Яғни ол қалай. Енді көрсетейін сіздерге. Бұл жаңағы бастапқы К әрпін 2 рет жазасыздар. Міне, осылай. Бұл К. Жоғары интонациямен қалай айтылады. Яғни бұл әріпті сіздер ешқашанда К деп оқымайсыздар. К. Жоғары интонация деп өзі айтып тұр. Сіздер осы әріпті оқыған кезде сіздер барынша дауыспен айтуларыңыз керек. К. Екінші. Тура жаңағы Т немесе Д әріпін дәл осы 2 рет жазып жатсыздар. Бұл Т деп барынша қатты екпінмен жазасыздар. Үшіншісі Б әрпін 2 рет жазамыз.
екеуі тура бір-біріне жақын жазылуы керек. Мына әріптердің барлығы бір-бірлеріне жақын жазылуы керек. Яғни бұл П. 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 П деп осылай барынша екпінмен жазасыздар. Төртіншісі бізде жаңағы С әріпін екі рет жазасыздар. Яғни бір-біріне жақын болу керек. С. Бесіншісі Т әріпін екі рет жазасыздар. Кейде бұл былай да жазылады, үйреніп жүрген жандар біледі. Осылай. Бұл Т. Сабақ түсінікті болып жатыр ма сіздерге? Если түсінікті болып жатқан болса, онда плюс қалдырып кетіңіздер. Если сабақ түсінікті болып жатқан болса, плюс қалдырыңыздар. Грамматиканы қай кезде үйретесіз дейді. Грамматиканы алдағы сабақтарда түсіндіретін боламын. Уайымдамаңыздар, ол барлық грамматикаға емес. Корей тілін енді ғана бастап жатқан жандар үшін үлкен роль ойнайтын грамматикаларды сіздерге көрсететін боламын. Плюс намазына болады деген қалай сонда? Намазына болады. Енді мен сіздерге қазір көрсетейін. Так. Осы әріптерді сізге әрине қалай айтатыным? Қарапайым К, одан кейін жоғары екпінмен айтылатын, одан кейін деммен айтылатын. Яғни қалай айтылады осылар? К, және К, Т, жаңа Т, П, яғни деммен айтылады. Енді мына нелерге сіздерге шамалы мысал келтіре кетейін. Мысалға сада деген бізде жай ғана сатып алу деген сөз. Сатып алу. Яғни бұны жай ғана сада не болмаса сада деп оқуға болмайды. Сада деп оқуға болмайды. Бұны мына с әріпін жоғары екпінмен айтасыздар. Сада, яғни сатып алу. Одан кейін тальги деген сөз баршаңыз білесін жарыстар, тальги деген бізде құлпынай. Енді тальги деп оқымайсыздар, тальги. Одан кейін мынандай сөз бар. Енді осылар қалай оқылады?
осыны қалай ажыратамыз? Кәріс тілін білмейміз, бірақ қалай ажыратамыз? Жай ғана айтылуына қарап ажырататын боласыздар. Жай ғана паң, ал мынау паң. Жай ғана паң, паң, паң. Осылайша ажырататын боласыздар. Сабақ түсінікті болып жатыр ма сіздерге? Біз уже сіздерге 19 дауыссыз әріпті көрсеттім қазір. Қазір мен уже біраздан кейін тікелей эфирді өшіремін да, одан кейін біз дауысты дыбыстарды бастайтын боламыз. Яғни 21 дауысты дыбыс бар дейді, соны бастайтын боламыз қазір. Прямой эфир сақталады. Ол прямой эфирді қашан бастайсыз? Ол прямой эфирді 5 минуттың ішінде бастаймыз. Прямой эфир сақталады. Одан бөлек группаға сіздерге файл жіберемін. Түсінбеген адамдар сол файлды ашып, кез келген уақытта ашып қарауларына болады. Одан кейін қазір естімей тұрған айта кетейін сіздерге, осы тегін марафонның соңында жақсы қатысқан жандарға, жақсы өздерін көрсете білген жандарға бір нәрсе ұсынатын боламын. Ол қазірше құпия бола тұрсын. Дәл қазір сұрақтарыңыз болса, дәл осы дауыссыз дыбысқа байланысты сұрақтарыңыз болса, онда сұрақтарыңызды қойып алыңыздар. Қазір мен уже өшіретін боламын тікелей эфирді, сосын келесі тікелей эфирді бастаймыз. Курс ашасыз ба, жеке сабақ өте ме дейді. Жеке сабақ өтіледі бізде. Курс ашамыз осы 1-2 күннің ішінде. Бірақ біздің курсымыз бұдан басқаша форматта өтіледі. Уже 2-ші деңгейден бастап осындай, дәл осындай форматта өтеміз, Алла қаласа. Так.
қатып қалған жоқ. Жалпы оқасы жоқ деп корейше қалай аталады дейді. Жалпы оқасы жоқ деген негізінен чонман эо деп айтылады, бірақ та оны ешқандай кәрістер пайдаланбайды. Оның орнына анио, анираго деген сияқты сөздерді пайдаланады. Яғни жоға, ештеңе деген сияқты, кінчанао деген сияқты сөздерді пайдаланады. қалды дейді, қатып қалған жоқ. Бұл тікелей эфирді өшірейік, одан кейін келесі дауысты дыбыстарды бастайық. Так, осы сабақта болған жандарға рахмет. Келесі бөлімін қазір бастаймыз 5 минуттың ішінде.